Енді хабарымыздың соңында орай жайлы бірер ақпар. Қазгидромет мамандарының болжауынша облыс аумағында алдағы 3 күнде жаңбыр жауып қар түсуі мүмкін. Ауа температурасы қазанның 11-де күндіз 13-20 градусқа дейін көтерілсе. Көтеріледі, ал оңтүстік батыстан соғатын желдің екпіні секундына 20-28 метрге дейін жетпек. Сенбіде керісінше ауа температурасы күндіз 0, түнде минус 5 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Синоптиктердің айтуынша мұндай ауа райы арктикалық суық фронтпен байланысты болып отыр. Осы орайда төтенше жағдайлар департаментінің мамандары сақтық шараларын ұстануға кеңес береді.